Өскелең ұрпаққа есірткінің зияны жайлы ақпарат беріп, оларға дұрыс бағыт беру маңызды. Бүгінде жасты да, кәріні де жалмаған кеселден азат қоғамды қалыптастыру мақсатында түрлі шаралар қолға алынып жатыр. Көкшетау қаласында өткен аталмыш акцияға қатысам деушілерге шек қойылған жоқ. Шараға 50-ге жуық адам қатысты. Мұндай таңғы жаттығулардың басты мақсаты жастар арасында салауатты өмір салтын насихаттау. Бұл шара биыл бірінші рет өткізіліп жатыр. Алдағы уақытта оны әр 90 сайын өткізуді мақсат етіп отырмыз. Таңғы жаттығулар өте қызықты өтті. Қатысушылардың барлығы көңілді, мейірімді. Олардың позитивті энергетикасы маған күш бергендей. Жастар өз денсаулықтарына мән беріп, салауатты өмір салтын ұстанса, нұр үстіне нұр болар еді. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта да түрлі шаралар өткізіп, жастар арасында салауатты өмір салтын ұстануға қатысты насихаттау жұмыстарын ширата түсеміз деп отыр. Ұмсындық Наурызбаева, Зарина Беккалиева, Медет Қайыркенов, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат.